Алатау баурайындағы Алматы қаласында да 2011 жылы еңселі шаруалар еңсерілді. Жыл басында алып шахар Астанамен бірге 7-ші қысқа Азиада ойындарын өткізді. Ал күрделі жөндеуден өткен Республика сарайы мен ғалымдар үйі қаланың сұлу сәулетіне сәулет қосты. Дегенмен осы жылдың ең басты жаңалығы ол метро. Құрылысы ұзаққа созылған жерасты көлігі әйтеуір кептелістен шаршаған халықтың игілігіне берілді. Айгер Мусина жетістіктерді жіпке тізеді. Жылдың басы Алатаудың бөктерінде 7-ші қысқа Азиада алауын жақты. Бұл байрақты бәсекеде спортшыларымыз жеңіс тұғырынан көрініп, ел абыройын асқақтатты. Тек спортпен шектелгеніміз жоқ, ғылым мен техника саласында да ауыз толтырып айтатын жетістіктеріміз жеткілікті. Соның бірі шаһардағы микробиология және вирусология институты ұжымының тың зерттеулері. Отандық ғалымдардың еңбегі еленіп, биыл мемлекеттік марапатқа ие болды. Биылғы жыл ол біздің коллективке ғана емес, мына микробиология, вирусология институтының ғалымдарына ғана емес, бүкіл биологтарға, қала берді Қазақстан ғалымдарына үлкен бір ерекше, үлкен бір жақсы табыс болды. Сол 12 жылда біздің жетістігіміз тағы да мынау медицина менен экологияға екі препарат берейін деп отырмыз. Биыл үш препарат берсек, келесі жыл тағы екі препаратты өндіріске шығарайын деп отырмыз. Мақтан ететін егістің тағы бірі метро. Көптен күткен жерасты жолы тәуелсіздіктің 20 жылдығы мерекесі қарсаңында ел игілігіне берілді. Қазір көлік кептелісі азайып, қаланың реңі бұрынғыдан ажарлана түсті. Еліміздің спорт саласында өзінің шеберлігімен талайды тамсандырған. Жақында Қазақстан барысы атанған Ұлан Рысқұл бүгін метрода алғаш рет болды. Жерасты жолындағы атақты палуанның алғашқы сапарына ұлттық арна тілшілері серік болды. Өзіміздің Қазақстанымыздың метросы болғаннан кейін енді ыстық болады ғой. Бірінші рет келдім өзім, енді келесіде осы жанұяммен, осы достарыммен бәрімен келсем деген ойдамын. Бүгін жаңа жылмен бүткіл қазақстандықтарды құттықтаймын және спортшыларды құттықтаймын. Осы бәріне зор денсаулық, мол бақыт, жұмыстары алға басып, осы Қазақстанды көркейте берсін. Метрополитенде жолаушыларға барлық жағдай жасалған. Эскалатор, электромеханикалық платформалар, тіпті мүмкіндігі шектеулі жолаушыларға арналған жедел саты да қарастырылған. Метро қызметкерлерінің айтуынша, мұнда метромен жүріп өтуге ғана емес, соңғы технологиямен жабдықталған жерасты жолын тамашалауға келушілер де көп екен. Тәубеделіп, тәуелсіздіктің арқасында өз метромыз ашылып, мегаполистің мерейі асып шырайы кірді. Метроның ашылғанына небәрі бір ай болса да, бүгінгі күні қала тұрғындары мұнда емін-еркін қатынап жүре алады. Дегенмен қазіргі уақытта метроның екінші желісінің құрылысы қызу жүріп жатыр. Бұл дегеніңіз алдағы уақытта бүгінгі 7 бекетке тағы 5 станция қосылады. Айгерім Мусина, Ержан Жамбырбай, ұлттық арна.